Қоғамдық мәдениет деген ұғым бар, яғни әр адам өзінің жүрген ортасында заң талаптарына бағынуы тиіс. Бірақ өкінішке орай, бір адам екінші бір адамды тәртіпке салмаса, адамның заң талаптарына бағынуы қиын. Армағайын, эфирде Айбын. Бүгінгі санымыз жол патрульдік полициясына арналады. Өзге қалаларға қарағанда, елдің ортасы Астананың тыныштығын қамтамасыз ету аса жауапты іс. Себебі мұнда түрлі саяси, мәдени, маңызды шаралар жиі өтіп тұрады. Оған шетелдік мәртебелі қонақтар келеді. Осы орайда шаһар ішіндегі қозғалыстарды реттеп, азаматтардың өміріне қауіп төндеуіне жағдай жасап, қылмыстың алдын алуға әрдайым әзір тұру ішкі істер департаментіне жүктелген міндет. Управлением административной полиции ДВД города Астана за 8 месяцев текущего года выявлено 258 тысяч административных правонарушений. Астана қалалық ішкі істер департаментінің әкімшілік полиция басқармасы ағымдағы жылдың алғашқы 8 айында 258 мың әкімшілік заң бұзушылықты анықтады. Мұның жалпы сомасы 1 миллиард 672 миллион теңгені құрады. Оның 621 миллион теңгесі Астана қаласының қазынасына құйылды. Сондай-ақ өткен жылы орын алған құқық бұзушылықтардың нәтижесінде 1 миллиард 296 миллион теңге өндірілді. Аталған заң бұзушылықтардың ішінде 161 мыңы жол көлік оқиғасына тиесілі. Оның 146 мыңы жүргізушілердің жол ережесін бұзуынан орын алса, 14 мыңға жуығы жаяу жүргіншілер жолағында болған. Жалпы жол апатына себепші факторлардың алғашқы сатысында жүргізушілердің жылдамдықты шектен тыс асырып, бағдаршамның қызыл жарығынан өтіп кету, қарсы бағытқа шығу және көше қиылыстарында соқтығысуы. Ал ондай жағдайға баруына азаматтардың мас күйінде рөлге отыру себепші. Ағымдағы жылдың 8 айын ішінде 9241 жол көлік оқиғасы тіркелді. Оның ішінде статистикалық есеп бойынша 481 жол көлік оқиғасы тіркелген. Осының ішінде 520 адам әртүрлі дәрежедегі дене жарақатын алған. 36 адам қайтыс болды. Жол жүрісі туралы заңға талай мәрте өзгерістер енгізілді. Соңғы 2015-тің 7-ші қаңтарында күшіне енгені тіпті қатаң. Тәртіп күшейген сайын апаттың азайғанын алға тартады мамандар. Жол патрульдік полициясы қызметкерлерімен бірге қоғамдық тыныштықты бақылауға аттанып бара жатырмыз. Астана қаласындағы автокөлік жүргізушілерінің тәртіпке қаншалықты бағынатынын бірге бақылап көрейік. Астанада халық саны көбейген сайын жол кептелісі басты мәселеге айналып отыр. Көбіне таңғы, түскі және кешкі уақыттарда жол қозғалысы мүлдем күрделеніп кетеді. Осы сәтте жол патрульдік полициясының қызметкерлері бағдаршамды сөндіріп, өздері бағыттаушы міндетін атқарады. Мұндағы басты мақсат жол кептелісі аса күшейген көшелердегі қозғалысты реттеп, барлық даңғылдардағы жағдайды бір қалыпқа келтіру. Астана қалалық ішкі істер департаментінің хабарлауынша, елордаға күн сайын 60 мыңнан астам автокөлік келіп кететін көрінеді. Ал ағымдағы жылдың алғашқы айында 4473 көлік тіркелген. Жалпы Қазақстандағы көліктер саны 4 миллионнан асты деген мәлімет бар. Елордада техника саны көбейгенімен оны қоятын тұрақтар бәз қалпында. Тұрғын үйлердің ауласында кешкісін ине шаншар орын таппайсыз. Бұл өз кезегінде аула ішінде орын алатын жол көлік оқиғаларының санын арттырып отыр. Міне, Айбынның түсірілім тобы Сарыарқа ауданында орын алған осындай бір оқиғаға тап келді. Аулада мысалы осында автотұрақты таңертең мысалы ерте кетіп жатқандар шығады. Машинаның біреудің автокөлігін соғады да, ары қарай өз жұмысымен кете береді. Өйткені сосын тапқан күйде сұрастырсаң, неге кетіп қалдың деп.
қасында есі болған жоқ дейді, не бір сылтаурада айтып бастайды ғой. Оқиға орнынан із суытқан жүргізушілерді іздестіру бойынша ішкі істер бөлімінде тәулік сайын арнай кезекшілер тағайындалады. Олардың міндеті қашқындарды құрықтау. Дәл осындай аула ішінде орын алатын авариялар бойынша Сарыарқа ауданының ішкі істер бөліміне орташа есеппен 40-қа жуық қоңырау түседі. Ал жауынды күндері бұл көрсеткіш 2 есеге дейін артады дейді инспекторлар. Оған аулалардың тарлығы әсер етеді. Жол көлік оқиғасы болған жерлерде кейбір жағдайда қиыншылық кінәлін анықтау қиынға түсіп жатады. Оны біз көшеде орналасқан қиылыстарда әсіресе орналасқан бейне бақылаудың көмегімен анықтап жатамыз. Өте көп көмек тиіп жатады сол бейне бақылаулардың. Мәселен, өткен жылы бейне бақылау камераларының көмегімен 236 қылмыс ашылып, 31363 әкімшілік құқық бұзушылық, соның ішінде 12225 жол қозғалысы ережелерінің бұзылуы анықталған. Жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында Астана қаласында ағымдағы жылы 3000-нан астам бейне бақылау құралдары орнатылады деген мәлімет таратқан еді ішкі істер департаменті. Астана Innovations акционерлік қоғамының хабарлауынша, елордада көше қиылыстары мен тас жолдарда бейне тіркеу құрылғыларын орнату және іске қосу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Аталмыш құрылғылар жоғары жылдамдықты ғана емес, белгіленбеген жерде көлікті қою, жол бөлетін сызықтарды кесіп өту, қарама-қарсы бағытқа шығу секілді заң бұзушылықтарды да тіркейді. Камералардың жоғары сапасы көліктің мемлекеттік нөмірлерін 100 метр қашықтықта, ал инфрақызыл жарықтар арқылы түнгі уақытта 50 метр қашықтықта анықтауға мүмкіндік береді. Бейне талдау жүйесі тіркелген бейне көріністі операторға жібереді. Тіркелген жазбалар бұзушылық деп танылған жағдайда ішкі істер департаментіне жолданады. Болашақта аталмыш құрылғылар іздеуге жарияланған көліктерді автоматты түрде іздеуге, жол кептелісін бақылауға мүмкіндік береді деп күтілуде. Сондай-ақ Астана Innovations компаниясы қауіпсіз қала бағдарламасы аясында жаңа пилоттық жобаны жүзеге асыруда. Астана Innovations реализовала пилотный проект в рамках Астана Innovations акционерлік қоғамы Қабанбай Батыр, Сығанақ, Сауран, Алматы көшелерінің ортасында орналасқан шаршы аумақта жаңа жобаны сынақтан өткізуде. Онда арнайы бейне бақылау камералары орнатылған. Оны ішкі істер департаментінің қызметкерлері тәулік бойына қадағалап отырады. Инспектор камераны бақылау арқылы сол ауданда орын алған заң бұзушылықтарды тіркейді. Мәселен, тұрғындардың саламатты өміріне кедергісін келтіретін темекі шегу, ішімдік ішу сынды қылмыстардың алдын алады. Бұл біздің астанамызда кез келген азаматтың кәсіппен айналысып, емін еркін жүруіне жағдай тудырады деп күтілуде. Астана қауіпсіз қала болады. Безопасно жить в нашем городе, ну и работать, а также заниматься любой коммерческой деятельностью. Үлкен қылмыстарға жол бастайтын кішкенесі, демек қоғамдық орындарда болатын ұсақ қылмыстардың алдын алу маңызды болып табылады. Мұны анықтауда бейне бақылау камераларының бөлек арнайы инспекторлар жасақталған. Олар аулалар мен ойын алаңдарын және қоғамдық орындарды барлап тәртіп бұзушылар байқалса бірден әрекет етеді. 2013 жылдың қыркүйек айында парламенттің 3-ші сессиясының ашылуында елбасы осы мәселені басты назарға алып, көше мәдениетін көзгелмейтін есер соқтар мен жанай кетсең жұдырығын ала жүгіретін басбұзарлардың тәртібін тезге салуды тапсырған болатын. Осы мақсатта құзыретті органдар тарапынан біраз қарекет жасалды, заң күшейтілді, жазаға тарту қатаңдатылды. Нәтижесі де қуантарлық. Қоғамдық орында темекі шеккен үшін 3 айлық айыппұл салынады. Қоғамдық орында мас халде болған үшін 5 айлық айыппұл салынады. Өткен жылдағы қарағанда биылғы жылы ұсақ бұзақылықтың көрсеткіші азайғаны көрінеді. Астана іргесінде орналасқан саяжайлардың аумағында қылмыс жиі орын алады дейді мамандар. Себебі мұнда тасалау көпшілік назарынан тыс. Мына аттар сол көлікпен жүруге ыңғайсыз жерлерді бақылауға арналған. Астана қаласында жаңа автопатрульді көлік жүре алмайтын жерлерді атпен осы кезіп, шолып қылмыстардың алдын алу.
Біздің жұмыс сағат 10-нан кешкі 6-ға дейін 8 сағат жұмыс істейміз. Осы аралықта 8 сағаттың аралығында атымыз 4 сағат демалады. Қызметтік аттардың бапталуына да ерекше көңіл бөлінеді. Үнемі жемшөбі беріліп, тазалығы тап-тұйнақтай болуы тиіс. Әр инспектор өз жануарына жауапты. Қызметті қырағы атқаруына ықпал етеді. Бұл аттың есімі Памирот Лахаваты. Жамбыл облысының породасы. 2012 жылы жұмысқа орналасқан кезде өзіме ұнады, сондықтан да осы атты таңдадым. Және де осы 3 жыл аралығында 30-ға жуық қылмыстың алдын алды. Жолдағы кептелістердің артуына орай қоғамдық көлік жолағы енгізілді. Тамыз айының 11-нен бастап қоғамдық көлік жолағымен жүрген жүргізушілерге айыппұл салынады. Әзірге елордалық сақшылар ескертумен шектелуде. Дегенмен уақыты келгенде ережені елемегендер 10 айлық есептік көрсеткіштен бастап, одан да жоғары көлемде айыппұл төлеуі мүмкін. Астаналық жол-патрульдік полицейлерінің жұмысы қызып тұр, өйткені қоғамдық көлікке арналған жолақпен жүруге болмайтынын білмейтіндер көп. Дегенмен бұл жаңалық бәріне бірдей жақпайтын сыңайлы. жылдың тамыз айынан бастап Астана қаласының ең үлкен екі даңғылының бірі Бөгенбай даңғылы мен Бауыржан Момышұлы даңғылына сары жолақ салынды. Ол сары жолақ негізінен қоғамдық көліктерге арналған. Ол қоғамдық көліктер үшін өте тиімді болып тұр. Және де онда жүретін қоғамдық көлікте жүретін азаматтар белгіленген жеріне тезірек жетуіне өте жағдай туғызып тұр. Бірақ дегенмен де жүргізу жердің тарапынан да түсініспеушіліктер болып жатыр. Бұл жолақтармен тек қана қоғамдық көліктер ғана емес, жедел жәрдем және төтенше жағдайлардың көліктері де жүреді. Тиімділігі дәлелденсе, өзге көшелерде де осындай сары жолақ пайда болмақ. Ал енді аталмыш жолақпен қандай жағдайда жүруге болады? Оңға бұрыларда қоғамдық көлікке кедергі келтірместей етіп, жолақтың үзік сызығы бар түсімен бұрылу қажет. Дәл осындай әрекет аулалық аумаққа бұрылғанда да жасалу тиіс. Қоғамдық көлік жолағы бар жолға шыққанда бірден сары жолақтың сол жағындағы бөлікке түсу керек. Іргелес жолдан шығарда арнайы жолақты жолда үзікті сызық арқылы дереу қиып өту қажет. Көлік қоюға рұқсат етілген жол бөлігіне тоқтарда да үзікті сызықпен автобустарға кедерге келтірмей тоқтауы қажет. Егер тәртіпке бағынбай, оқиға орнынан із суытқандар болса, олардың құрықталар түсі қаладан шыға берістегі бақылау бекеттері. Әрбір тоқтатылған машинаның жүргізушісі ол міндет түрде ішке кіріліп, база бойынша тексеріледі. Күдікті туғызатын машиналарды міндетті түрде итпен, сосын базамен тексеріледі. Мұнда жол-патрульдік полициясының инспекторлары, миграциялық полиция өкілі және СОБР арнайы жасағының жауынгерлері күзетте тұрады. Егер күдікті автокөлік болмаса, азамат байқалса, құзыреттілер тарапынан бірден шара қолданылады. Жалпы Астананың айналасындағы бекет жұмыстары бір жүйеге келтірілген десек жалған емес. Олар үшін маңыздысы қоғамдық тәртіптің бұзылмауы, заңның өз деңгейінде орындалғаны. Осы мақсатта аянбай еңбек етуге бармыз дейді Ішкі істер департаменті жол-патрульдік полициясының мамандары. Ендеше іске сәт дейміз.
Мухахали Махатаев. Соғыстың соңғы көктемі. Жасылмен бояп қойған ба, жап-жасыл таудың бүктері, қырлардан мынау ойларда, жап-жасыл болып көктеді. Тоғыстың соңғы көктемі. Мен 1921 жылы тудым. Содан 38-39 жылдары қиыр шығыста міндетті әскери қызметін басқарып жүріп жаттым. Ол кезде 2 жыл болатын. 2 жыл бітіп, енді үйге қайтуға дайындалдық. Приказ күттік. Бүгін приказ шығатын, ертең шығатын, үйге қайтамыз, бұған жүргенде соғыс басталып қалды. Шегараның бұзу өтіп, азғантай күндердің ішінде Украина мен Беларусияның жерін басып алып, Москваға бет бұрды. Сондықтан біз ұстап қалып жібермей, соғысқа жіберіп, фронтқа дайындаттық. Бір ай, екі ай маршевый рота деген бар. Солар дайындайды соғысқа жіберетіндерді. Ойнатады, кейін береді басқа. Көмектері бар. Содан өтіп фронтқа жібердім. Мен 3-ші гвардиялық танк армиясы, командарым генерал Рыбалка, соның құрамына кірдім. Соғыс содан бастадым. Артиллерия – бог войны, дейді, солдаттар. Ал енді связь – нерв армии, дейді. Армияның нервы мақты болу керек. Связьсіз бола алмайды. Пәлен, шастар, анда әлгі фронт, фронтты бірінші армия, армияды бірінші корпус танковый. Одан бірінші дивизия, полк солайтын оңырек кете береді. Солардың күресін мана ұйымдастыру үшін, оларға қысқаша енді басшылық беру үшін, управлять ету үшін связьдің несі өте күшті. Связьсіз ол тіпті былайша айтқанда связьда победа дейді, жеңісті болмайды. Связьді қайта қалтына келтіру жөнді өте қиын бір жұмыс. Күндіз бәрін істегеліміз, түнді ол сымның мұн жағын ұстап, аң жағын қайда кеткен табалмайсын. Командирлер ұрысып жатады. Немедленно восстановить связь. Сонда қиындық болды. Солай мен бір жылға жақын жүрдім. Содан кейін мен әлгі 3-ші гвардиялық танк армиясының штабына қызмет қалып. Сонда артиллерия бөлімінде қызмет істедім. Соғыс біткенше. Бір қыстығыны келе жатырмыз. Кейіміз жұқа енді.
көпірге жақындадық. Әлі есімде бар. Көпірге жақындағанда қысты күні қар түскен ғой. Арасынан бір кісінің қолы кетті. Түсі қалып, мәшінен әлгін қопарсақ, біздің өлген солдаттар қатып қалған, үстінде несін зорға алдық. Бірақ зорға дейін шешіп, файкасын алып кейініп, әлгін, әлгін. Ол бір аянысты, сондай көрінгенде өліп қалдыға қалдық. Берлинге. Берлинге алғаннан кейін Чехословакия жіберді. Чехословакияда бір группировка берілмей, осы майдан кейін де қарсылық көрсетіп жатты. 8 май күні Чехословакияның астанасы Прага қаласына кірдік. Сол кірген күні далада жаздың күні аспанға ата берді. Ата береді. Винтовка мен автомат пен зенитный установкалар соны ата берді. Ал обычно әлгі немістің солдаты келсе ататын. Бұл жайдан жай атып жатыр. Сосын біздің отдел бастығы айтты, барып біліңдерші, бұл неге бүйтіп жатыр? Бір сағатта жүгіріп келіп, ойбай, соғыс түсіп. Көп болды жасыл тауларға, жақ жасыл бұлттар шөккелі. Әкелді шуағы барманға, соғыстың соңғы көктемі. Пенсиям жақсы, үйім екі бөлмі жақсы. Осында тұрып жатамыз өзім, қызым жаңағы жүрген осын. Немере мәйелме төртіңіз тұрамын. Мен өзім негізгі мамандығым мұғалім болдым, мектепті істедім. Сондықтан осы тәрбие жағын баса айтамын. Яғни тәрбие ұлыс, оны мен адамның дағды шешкетті. Сондықтан тәрбие күшті болу керек, тәрбиеге мән беру керек, жасынан балалар тәрбиелеу қайданы болса. Кейбір заңдарға қатысты жол патрульдік полициясына қатысты халықтың пікірі сан түрлі. Әрине, біз ешкім көзқарасына қарсы келе алмаймыз, бірақ айтпағымыз, тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды. Хош, келесі апта жүздескенше.